құрметті көрімен, қазақ десе бірден көз алымызға домбыра бешпармақ және сайгүлік келеді басқа басқа бірақ дәлі осы жылқы малын қолға үйретуден қазақтар алына жан салмаған халық арасында жылқы туралы аңыз әңгімелер жыр мақал мәтелдер өте көп тараған мен де бүгін сіздерге ақалтеке тұқымының қара түсті айғыры сал жүрудің жоғарғы мектебі бойынша олимпиада ойындарының бір дүркін ксро ның жеті дүркін чемпионы жамбыл облысы лугавойдың тумасы чемпиондардың чемпионы абцент жылқысы туралы кішкене ақпарат беріп өтетін боламын ендеше бастаймыз абценттің әкесі 1935 жылы ашхабад москват жарысына қатысып жүлдегер болған мәскеуде қызыл алаңда 1945 жылы 24 маусымында өткізілген ұлы отан соғысы жеңісіне арналған бас қолбашысы жуков мініп шыққан ақбозар ақбоз айғыр еді шешесі баккара есімді бие болған екен абцентті алматы ат спорты мектебінде дайындықтан өткен және жаттықтырушысы ксро спорт шебері есімов 1958 жылы абцент сал жүруден еуропа біріншілігінде екінші орынды 1959 жылы ксро халықтарының спартакиадасында ксро чемпиондық атағымен алтын медальді сант галенада олимпиаданың алдыңғы жарысында екінші орынды жеңіп 1960 жылы римде өткен 17-ші олимпиадалық ойындарда спорт шебері филатов абцентпен алтын медальді ұтып алып чемпион мың 1964 жылы токио олимпиадалық ойындарында қола жүлдені мехикода өткен олимпиадалық ойындарда төрінші орынды жеңіп алған екен әсем жүрісімен бүкіл әлемде алдына қара салмаған Ақалтеке тұқымдас осы айғырдың апцент деген есімі жылқы сүйер қауым арасында осы күнге дейін әлі аңыз болып келді Апцент тек қазақстанның атағын шығарған жоқ сонымен қатар ахалтеке тұқымының абыройы мен даңқын бүкіл әлемге паш еткен болатын атақты тұлпар абцент 1975 жылы екінші ақпан күні мерт болып 1976 жылы мамыр айында қабірінің дәл ғасынан мәрмәр -мәр тұғыр үстінен екі жарым тонна қара қоңыр мыстан соққан ескерткіш орнатылады әлемді талай жыл бойы таңғалдырған абцент тұлпарлар тарихына аты өшпес болып жазылып қалды құрметті көрермен егер де сіздердің араларыңызда осы видеоны көріп атқан адамдар болса лайк басыңыздар егер луговойдан жамбыл облысынан сіздердің өңірлеріңіздің атын дүркіреткен сонау тарихи кезеңде атын дүркіреткен абцент жылқысынан тағы да білетін аңыздарыңыз болса біздің комментарий бөліміне жазып кетіңіздер біз қоштаспаймыз келесі кездескенше